Ассалаумағалейкум, арма қазақ! Қайрат Нұртас турасындағы сұмдық хабар. Видеоролик турасында толығырақ мәліметке ие болды қаласаңыз, не болмаса жұлдызды өмірге қызығатұғындар үшін арнамызға қош келдің деп айтамыз. Видео турасында толығырақ мәліметке ие болды қаласаңыз, видео төмендегі бір ғана лайк және подписать түймелерін баса кетуді ұмытпаң. Әрбір басқан лайкыңыз үшін Қабатолла қабырғасын ұстау сізге нәсіп етсін. Ал онда біз бастадық. Қайрат Нұртас өзге арумен көзге түсті. Танымал хитмен Қайрат Нұртас желіде белгісіз арумен түскен кезекті видеосын жариялап, оқырманның тағы да ойландырып қойды. Қалың көпшіліктің әншінің жағындағы жұмбақ қыздың кім екенін біле алмай дал. Бұл туралы stan.kz ақпарат агенттігі хабарлайды. Өнер иесі өзімен бейнебаянға түскен құпия арудың кім екенін жасырып қалды. Алайда көпшілік оның Жұлдыз Әбдікәрімова емес екенін білден білді. Бұл орайда оқырмандардың жазба астына пікір қалдыру белгісіз арудың Қайрат Нұртаспен қандай қарым-қатынаста екенін топшылай жөнелді. «Екінші әйелі ғой, Жұлдыз емес деп ойлаймын. Әйелімен ажырасып кеткен бе? Әдемі жұп. Бейнебаянды Жұлдызбен түсіргеніңде болар еді, Жұлдыз айырып жібермесін», – деп жазылды жазудың желі қолданушылары. Аталған сынға пікірге Қайрат Нұртас «Түспесе не істейін, не үшін? Бұл өнер», – деп жазды инстадағы парақшасына. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау саламат болыңыз!